Солтүстік Қазақстан облыстық дене шынықтыру және спорт басқармасының басшысы Сергей Мелехов күтпеген жерден қызметінен кетті. Бұл туралы ол әлеуметтік желілер арқылы хабарлады. Атқамнер басқармаға 4,5 жыл жетекшілік еткен, жазбада осы уақыт ішінде жеткен жетістіктер түгел қамтылыпты. Сонымен қатар автор өңірімізде болған биылғы су тасқынына тоқталып, жерлес спортшылардың, ұйым қызметкерлерінің білек сыбана табиғи апатқа қарсы тұрғанын қосқан. Жазба соңында Сергей Мелехов әріптестеріне алғыс білдірді. Әріптестеріме, спорт ұжымдарына, жаттықтырушыларға және осы 4,5 жыл бойы қолдап, жанымда болған адамдарға ерекше алғысымды білдіргім келеді. Сіздердің еңбектеріңіз бен іске деген адалдық көзқарас біздің барлық табыстарымыздың негізі. Бірлескен жұмыс, кәсібилік пен ортақ жұмысқа деген сенім үшін рахмет. Біздің өңір спортта жаңа жетістіктерге жетеді деп сенемін.